Бәйбіше 4-ші бөлім. Оңтүстіктен жарыммен бірге оралдым. Келген соң туған туыстарым бізді қуана қарсы алды. Гүлімнің басына ақ жаулық салып, қара шаңырақтың босағасын оң аяғымен аттатып, келін етіп түсіріп алды. Гүлім ата-анамның көптен күткен келіндері еді. Мал сойып туған туыс, ауыл-аймақты шақырып, үлкен беташар жасады. Той өткен соң кешқұрым жеңгелерім ақ жайма салып, жарымды қойныма әкеліп салып берді. Сөйтіп, ешқандай сезімсіз жар құштым. Дегенмен уақыт өте келе Гүлімге де үйрене бастадым. Гүлімнің мінезі өте жайлы еді. Ақылды, сабырлы, үй шаруасына өте епті, шымыр, қара жұмысқа төселген мықты келіншек болды. Осы үйдің бар шаруасын дөңгелетіп әкетті. Әжем мен анам келіндеріне дән риза. Күнде таңертең ерте тұрып сиырғарды сауып, сүтін пісіріп, қой шайын дәмдетіп, үлкендер шақырғанда иіліп сәлемін салып, әжем мен әке-шешемнің ақ батасын алып жүрді. Араға көп уақыт салмай-ақ аяғы ауырғады. Ата-анам келіннің іші білінбей жатып, құдаларды шақырып, бір міндетімізден құтылып қалайық деп, осы орайда Гүлімнің ата-анасы мен бауырларын шақырып құдалық той жасады. Осы кезде баяғы жүрек құрғыры өрік боп, Сабираш, сұлу қыз, ару қыз есіме түсіп, келген қонақтардың арасынан көзіммен соны іздей бердім. Алайда ару қыз келмепті. Сөйтсем, Гүлімнің артынша әкесі құда түсіп келген бір кісілерге ұзатып жіберіпті. Содан ару қыз өзгенің құшағында біреудің жары атанып кете барған екен ғой. Мұны естігенде көңілім құлазып, соңғы сәттегі Сабираштың жанары жасқа толып, қош деген сәті көз алдыма келе берді. Тағдырыма налый алмаймын. Құдалық өткен соң баяғыдай өмірім жалғаса берді. Көп ұзамай тұңғыш ұлым дүниеге келді. Әке атанып, бойымды бір керемет сезім биледі. Бір уыс болған ұлымды қолыма алғанымда еріксіз көзіме жас келді. Бір тамшыдан ғана жаралған, өзінен шыққан тұқымынды, тұяғынды, артында ізінді жалғастырар ұрпағының жұпар иісін сезу деген қандай ғанибет еді. Үйдегілер де немерелерін қолына алып қуанып жүр. Әкем мені ерекше жақсы көретін еді. Тәкіш деп, өзге аға інілеріме қарағанда маған қатты сөйлей бермейтін. Осылай өмір сырғып кете берді. Гүлім екінші ұлыма аяғы ауырлағанда әжем кәріліктен дәм-тұзы таусылып бақилық болды. Жаратқанның пешенемізге қанша ғұмыр жазғанын білмейміз ғой. Әжемізді арулап, соңғы сапарына шығарып салдық. Әкеме анасының қазасы қатты батып, бірнеше күн жатып қалды. Тек уақыт өте келе ғана қайта қалпына түсе бастады. Тірі адам тіршілігін жасайды демекші, уақыт бір орында тұрмайды. Баяу сырғып, өмір жалғасып жатты. Екінші ұлым дүниеге келді. Осылай Гүлім араға 1-2 жыл салып, бірінен кейін бірін босанып жатты. Мен баяғы жұмысымды істеп жүрдім. Әке-шешем үйде немерелерін қолдарына алып, бірін жетектеп, солардың қызығын тамашалап жүріп жатты. 2 інім де үйленіп, үйлі-жайлы болды. Кейінірек жұмысым жоғарылап, сауда-саттық жағына қарай ауыстым. Іс сапармен көршілес елдерге шығатын болдым. Ата-анам мен бала-шағадан жырақтау шығып, бостандықты сезіне бастадым. Жасым 40-қа таяған уақытта көңіл шіркін, алабұртып, жас иісті аңсайды екен. Қызметім бар, дүние байлықта жетеді. Әйелім жағдайымды жасап, жақсы күткеннен бабында едім. Кезекті іс сапармен Қырғыз елінің бас қаласына барғанымда, әріптестеріммен мейрамханада тамақтанып отырып, Сабирашты көргендей болдым. Ару қыз дегенімде нақ сол баяғы Сабираш емес, тура соның көшірмесі дегейсін. Сол мейрамханада даяршы болып, жұмыс істейтін жап-жас сұлумен таныстым.
тап сол баяғы қылшылдаған 27 жастағы қалпыма қайта түстім десем де болады. Әлгі сұлуды көргенімде жүрегім дүрсілдеп, тұға бойым шымырлап қоя береді. Қырғызстандағы соңғы іс сапарымнан кейін бар ойым әлгі сұлу. Қанатыма жел бітіп, ақша бұлттардың арасында қалықтап ұшып жүргендей едім. Махаббатпен көктем айында танысқан болатынмын. Табиғатпен бірге менің де бар болмысым жанарып, ерекше бір күйге түстім. Жұмыс бабын сылтауратып, араға аз уақыт салып, Қырғызстанға тағы бардым. Бұл жолы арнайылап махаббатпен жолығуға іздеп бардым. Жұмысына барып, кешкісін онаша сөйлесуге шақырып едім, қарсы болмады. Сөйтіп, жұмысы аяқталған соң қаланың у-шуынан тысқарылау жердегі бір мейрамханада оңашада отырып сөйлестік. Қыз менен біршама жас кішілігі бар еді. Махаббаттың бойынан құдды Сабирашты көретінмін. Түр-тұлғасы анық, соның жас уағындағы көшірмесі еді. Арманда кеткен Сабирашты, ару қызды қайта тапқандай керемет сезімде едім. Оны жоғалтып алғандай, қалай болса да дегеніме көндіріп, онымен бірге болғым келді. Сезіммен, нәпсінің жетегінде кетіп, осы ісімнің бұрыстығына мән беріп, терең ойланбадым. Ойланғым да келмеді. Жасы келіп қалған әке-шешемнің, гүлімнің, балаларымның алдында кешірілмес күнәға батып жатсам да, осы күнімнен, осы шағымнан ләззат алғым келді. Махаббат та жас ерекшелігіміз бен менің отбасылы екеніме қарсы болмады. Алматыға барып, сонда жұмыс істеп, тұрақтап қалғысы келетінін айтты. Мен оның мұнысына тіптен қуанып, қолымнан келгенше сол жақтан жұмыс, тұратын пәтер, тіпті қаржы жағынан көмектесіп тұруға уәде еттім. Тек менімен бірге болсан болғаны. Деп едім, ол қарсы болмады. Сөйтіп, сол кеште мейрамханада махаббатпен шарап ішіп, әңгімелесіп, кеш соңында жоғарыдағы қонақ үйдің бір бөлмесін жалға алып, көңіліміз жарасып, сылқым, сұлу махаббатпен керемет түнді өткіздім. Содан келесі айдың басында оны Алматыда күтіп алатын болып келісіп, құшағыма қысып, құшар ғана иіскеп, қимай-қимай Алматыға қайттым. Бір ай маған бір жылдай созылып кеткендей болды. Әйтеуір, уағдаласқан күні автобекеттен күтіп алып, алдын ала Зейнеттегі бір орыс апаның жер үйінің алдындағы жалға алып қойған 2 бөлмелі кішірек времянкасына алып бардым. Іші жылы, таза, жиһазы бар шағын 2 бөлме махаббатқа да ұнады. Жайғасып болған соң жаңа жұмысының мекен жайын беріп, ертесін ерте сол мекемеге менің атымнан барасын деп, жұмыс орнын дайындап та қойдым. Қош, әйтеуір не керек, махаббат жаныма жақын жерде. Көз алдымда жүрсе екен деп, бар жағдайын жасауға тырыстым. Ол орналасып алған соң, оны мен 2 күннің бірінде кездесіп тұратын болдық. Кейде үйдегілерге іс сапарға барамын деп, 2-3 күндеп махаббаттың жанында қонып қалатын болдым. Осылай жүргенімде, бір күні гүлім іштей бірдеңе сезді ме? Тәкебай, осы сен соңғы күндері өзгеріп кеттің. Біреуді тауып алғаннан саумысың? Деп сұрақты төтесінен қойып қалғанында сасып қалдым. Артынша, тауып алсам қайтер едің? Сенің әкең секілді 4 әйел алмасам да, бір тоқалға қалай қарайсың? Анан секілді сыйдырып отырарым едің? Деп мен де сұрағына сұрақпен төтесінен жауап қайтарып едім. Гүлім, сен өзіңді менің әкеммен салыстырма. Әкем жетім мен жесірді өз панасына алып, сауапты іс жасады. Ол кезен соғыс уақыты еді. Анам апаларыма жаны ашып, жанын алып әкемнің ұрпағы көбейсін деп, апаларым мен бауырларым жетімдіктің зардабын тартпасын деп, әкемді үйлендіруге көндірді. Бұл тағдыр. Ал сенікі нәпсі құмарлық, әлсіздік,
тоқшылықты көтере алмағанының белгісі болар деп қатты айтып тастады. Жалғасы бар.